Assalamualaikum, қалдарыңыз қалай? Денсаулықта басыма ғибратты бір кішігірім әңгіме. Еркек адам өзімен бақытты болу үшін төрт қағидаты болу керек дейді. Соның біріншісі, оның бірінші жақсы көршісі болу керек дейді. Аллах барлығымызға жақсы көрші болуын нәсіп еткен болсын. Егерде көршің жақсы болса, жүрегің жай табады. Егерде көршің өте жаман болса, жүрегің жайсызданады дейді. Сондықтан екінші қағидаты өзінің үйі болу керек дейді. Сонымен қатар кең әулісі болса, еркек өзін емін-еркін сезінеді екен. Егерде басқа жерде болатын болса, еркек қиналып жасайды дейді. Үшінші қағидаты еркектің өзіне ұнайтын жұмысы болу керек дейді. Яғни маркет. Осы мәселе бойынша Аллах барлықтарына жақсы берекелі, жақсы жұмысты нәсіп етсін. Төртінші қағидаты міндетті түрде салихалы әйел екен. Кімде-кім әйелі салихалы болатын болса, күйеуін өзін бақытты сезінеді екен. Баршаларыңыздың жарларыңыз салихалы, жақсы, иманды, өнегеге толы, негіздеп дәйектеп сөйлейтін жақсы жарлардан болсын. Бақытты баянды болыңыздар. Егерде салихалы әйел болатын болса, салих еркек болады. Екі тараптан жақсы ұрпақ көбейеді. Ұрпақтарыңызбен мың жасаңыздар. Салам алейкум.